Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы үлгілі ауылындағы Мәулен Балақаев атындағы орта мектепте конференция өтті. Мәулен Балақаев 2013 ғылыми көшпелі конференциясы осылай аталды. Тәжірибелік шараға қалалық білім беру өкілдері мен оқушылар арнайы қатысты. Сондай-ақ Мәулен Балақаевтың жақындары мен туыстары, келіні Садат Балақаева мен ғалым зерттеушілер де бас қосты. Бүгінгі шара Қазақстан мен Түркия арасындағы дамуды айқындап берді. Мұны басқосуға келген түрік ағайындарымыздың Мәулен Балақаевқа қатысты ой тұжырымдарынан байқадық. Мәулен Балақаев пен Талғат Сайранбаев ұстаз бен шәкірт сабақтастығы, түркиялық доктор профессор Кенан Кочтың баяндамасы осылай аталды. Ондай ұстаздарын, олардың қолында өскен кандидаттарын, ғылым докторларының еңбегі. Сол үшін мен ол кісілердің бәрін қазір еске алып, оларға алдыңызда құрметімді көрсетіп, оларға рахметіні айтып отырмын. Шағын жинақталған орта мектеп Мәулен Балақаев еңбектерін бұдан алдын насихаттап келген, ал бұл жолғы шаралардың орны ерек. Себебі мұнда ерен ердің мұралары сөз болды, оны қатысушылар баяндама ретімен толықтырды. Мәулен Балақаевтың еңбектері қазақ тілінің, сондай-ақ түркітану ғылымының соны жаңа сапаның көрінуіне үлес қосты. Ол тілдің көркіне және күрделі құбылыстарының түрлі қырынан қарастырды. Оның ғылыми қызығушылығы өзінің универсалдылығымен ерекшеленеді. Профессор Талғат Сайранбаев, Нәдимнің шәкірті академик Шора Сарыбаевтың библиографиялық көрсеткіштеріне сүйене отырып, ғалымның қалам тербеуіменен тіл білімінің салаларының кемде-кем екендігін мәлімдейді. Автордың айтуынша, Мәулен Балақаев тіл білімінің көптеген атап айтар болсақ, жалпы бөлім морфология, синтаксис, фонетика, алфавит және орфография, лексика, терминология, сөздіктер, тіл тарихы, диалектология және тіл мәдениеті, тіл және әдебиет, аударма, оқулықтар, программалар, сын және библиография, әдістеме сияқты салаларында өзінің қолтаңбасын қалдырып еңбектер берген. Білім беретін оқу ордалардың мұғалімдері бірлесе отырып тұлғаның ғылыми мұрасын жоғары деңгейде танытып келеді. Қазақ тілі мен әдебиеті пән мұғалімдерінің бүгінгі шараға мұрындық болғаны да сондықтан болса керек. Олар таңдаулы педагогтардың ашық сабақтары мен белсенді оқушылардың концерттік бағдарламаларын ұсынды. Салихалы әңгіменің өзегі болған жиынның шымылдығы көк тудың желбірегені әнімен жабылды. Ахмарал Ғаниғызы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.